Ассалаумағалейкум, құрметті автосүйер қауым, қалайсыздар? Сіздермен бірге әдеттегідей мен Мадияр. Біз бүгін Алматы Барыс базарына келіп отырмыз. Сіздердің назарларыңызға бүгін қымбат қатардағы автокөліктерді түсіріп шолу жасайтын боламыз. Ал достар, видео ұнаған болса, астына лайк басып, өз пікірлеріңізді комментарияға қалдырып отырыңыздар. Және арнамызға жазылып кетіңіздер. Айтпақшы, бүгін шілденің 16-сы күн жексенбі 2023. Ал бастаймыз. Назарларыңызға Camry 75-тік 21 жылға 20 автомат қорап 14,9 тұрған бағасы. Бүкіл мәліметті осы жерден біліп алсаңыздар болады. Көлік иесімен хабарласып. Көліктің жағдайы осындай. 21 жылға Camry 75-тік 21-22 деп жазып қойды. Көрдіңіздер, хабарласыңыздар. RAV4 LE комплектациясымен толық жетек автокөлік жағы Барыс базарында қымбат қатарда тұр. Достар, 13.200.000 2017 жылғы 2.5 қозғалысымен автомат. Алдымызда 2012 жылғы Camry көріп тұрмыз. Ешқандай мәлімет жоқ, тек қана бағасымен хабарласатын номер телефон қалдырылған екен. Осыған хабарласып жағдайын біліп қойсаңыздар болады. Автокөлік Бұлғары салонда. Көріңіздер, хабарласыңыздар. Camry 45 түрдегі кісілерге 2011 жылға рестайлинг түрдегі Toyota Camry 8.4 сұраған бағасымен 8.707 181 81 22 2.4 қозғалысымен екен бұл автокөлік. 05 регионмен. Көріңіздер, хабарласыңыздар, көлік маған болса. Сонымен достар, транзиттік номермен Nissan Quest деген минивэн автокөлігін көріп тұрмыз. SL комплектациясымен. Капитандық орындық. Төбесінде рейлинг. Автокөліктің жағдайы жалпы керемет. Жалпақ түрдегі көліктердің бірі. Отбасылық көлік деп айтсақ та болады. 7.200.000 2012 жылғы 3.5 қозғалышымен автомат қорапта 8700 080 40 05 номеріне хабарласып қойсаңыздар болады. Алдыңғы жетекте бұл автокөлік. Бұл қымбат қатарда тұрған көліктердің бірі. Көріңіздер, хабарласыңыздар, көлік ұнаған болса. Toyota RAV4 сұраған кісілерге бензин 2.5 автомат 11.500.000 8 телефон номерін көрсетіп жіберейік назарларыңызға. Осы номеріне хабарласып, паузаға қойып көріп алсаңыздар болады. RAV4 2014 жылға 2.5 қозғалысымен. Көріңіздер, хабарласыңыздар, көлік ұнаған болса. 13 жылға Camry көріп тұрмыз тағы да. 2.5 қозғалысымен автомат 8,5 сұраған бағасымен. Телефон номер назарларыңызда. Бұлғары салонда бұл автокөлік 08 регионымен. Көріңіздер, хабарласыңыздар. Camry 55-тік келесі көліктің автокөліктеріңіз 16 жылғы Европалық нұсқа 2.5 қозғалысымен автомат қорап. 13.3 сұрап тұрған бағасымен. Бұлғары салонымен. Осындай әдемі қималы дискілі тұрлы автокөлік 02 регионмен. Көріңіздер, хабарласыңыздар. Көлік маған болса. Camry 70 алдымызда 2020 жылға америкалық нұсқа 2.5 автомат қорап. 35 мың шақырым жүрген дейді, сенетін болсақ. 16.500.000 телефон номер назарларыңызда. Toyota Camry 40 2008 жылға 2.4 автомат 9,5 қымбат барзан ба? Бұлғары салонымен толық комплектацияда. Көріңіздер, хабарласыңыздар. Кроссовер түсірген кісілерге қатарынан тұр кроссоверлар. Subaru Forester автокөлігі. Төбесінде әдемі рейлингі бар.
байқап көрсеңіздер 2011 жылғы екен. 06-2023-те келген екен Қазақстанға. 2.5 вариатор. 14.5 сұраған бағасымен телефон номер назарларыңызда. Желімізде вин-кодты көрсетіп жібереміз. Паузаға көріп, тарихын біліп алсаңыздар болады бұл автокөліктің. Тағы да бір Subaru Forester көріп тұрмыз. Қатарында 2.5 қозғалышымен 2022 жылғы автокөлік. 16.8 сұраған бағасымен 4.4 деген толық жетегімен бұл автокөлік. Вин-кодын көріп, тарихын біліп алсаңыздар болады. Төбесінде рейлингі бар. Қатарынан тұр екеу. Осы Forestерлар ұнаған болса, көріңіздер, хабарласыңыздар. Алдымызда Kia Get деп аталатын автокөліктердің бірі. 22 жылға свежий деп жазып қойыпты. 1.6 қозғалысымен автомат. 14 миллион сұраған бағасы. Телефон номер назарларыңызда. Өзінің завод бояуы. Европалық нұсқа деп жазылған екен. 02 регионмен. Көріңіздер, көлік ұнаған болса, хабарласпаңыздар. Сонымен достар, кроссовер түсірдеңіздерге Hyundai Santa Fe деп айтаймыз ба? Алдарыңызда 21 жылға свежий срочный сатам деп қойыпты. 2.5 қозғалышымен. Телефон номер 8778-570-34-34 номеріне хабарласпаңыздар. Бағасын көлгесінен сұрап алып біліп алсаңыздар болады. Көліктің жағдайы осындай, көріңіздер, хабарласыңыздар. Сонымен 20 жылға тағы да бір кроссовер көріп тұрмыз. Қытайлық Haval автокөлігі. 2020-да шыққан екен. 2 қозғалысымен автомат қорапта. 13,5 миллион сұрап тұр екен. 8705-488-57-77 номер телефонына хабарласпаңыздар. Көлік маған болса. Тағы бір кроссовер көріп тұрмыз. 099 деген әдемі номерімен, 05 регионымен. RX300 төбесінде әдемі рейлингімен, құймалы дискімен бәрін жылтыратып қойыпты. Автокөлікті 2004 жылға 3 қозғалтқыш автомат. 10 миллион 700 номер телефонына хабарласып қойыңыздар. Көліктің жағдайы осындай. Тағы да бір RAV4 түсіріп жүрейік. RAV4 XL-E комплектациясымен толық жетекте бұл автокөлік. Автокөлік жаңа көрінеді. Қазір жылын білік. 05 регионмен 2021-де шыққан екен бұл автокөлік. 2.5 қозғалысымен автомат қорап. 19 миллион 200 сұраған бағасы. Телефон номер назарларыңызда. Вин-кодты да назарларыңызға көрсетіп жіберейік. Көріңіздер, төбесінде логы бар. Көлік ұнаған болса, хабарласып қойсаңыздар болады. Тағы бір RX300 назарларыңызда. 2002 жылға 7 миллион сұрап тұр екен бұл автокөлікке. Толық жетек екен. Бұлғар салон. Осы номеріне хабарласып қойсаңыздар, әдемі төбесінде логы мен рейлингі бар. RX300 Lexus 2011 шыққан жылы. 3 қозғалтқыш. Телефон номер назарларыңызда. Бұлғар салонда. Автокөліктің жағдайы өз жылына жақсы. Көріңіздер, хабарласыңыздар. Көлік ұнаған болса. Осы хайландерлармен тамамдасақ. Алдымызда қатарынан капоттар ашық тұрған 3 хайландерді көріп тұрмыз. 02 регионмен біріншісі. 2003 жылға толық жетек. 8-702-460-03-29 номеріне хабарласып қойсаңыздар болады. 3 қозғалысымен. Бұл 2003 жылға хайландер. Артқы багажымен бүкіл несін ашып қойыпты.
Екінші Хайландер, бұл да 2003 екен, 3 автоматымен 8-7 сұрап тұр, немесе 8-3. Кімге қалай түсінікті? Телефон нөмірін назарларыңызда. Бұл да толық жетекте. Мына Хайландер велюр салонда, мынау Бұлғар салонда екен. Тағы 3-ші Хайландеріміз 24 клапан екен. 2003 жылға 3 автомат 8-3 екен. Бұл Хайландердің бағасы. Телефон нөмір достар назарларыңызда. Бұл да Бұлғар салонда. Көліктер ұнаған болса, көріңіздер, хабарласып қойыңыздар. Сонымен достар, бүгінгі қымбат қатардағы Барстағы видео түсірілім осындай болды. Видео пайдалы болған болса, осы видеоның астына лайк басып, өз пікірлеріңізді комментарийға қалдырып, және арнамызға жазылып кетіңіздер. Келесі кездескенше аман сау болайық.